Нен қалған джинсы шылбарыңыздың қалтасын кесіп алып, оны мынадай кардонға жабыстырып, үйге киюге арналған аяқ киім тігіп алуға болады. Ал егер ол қалтаның өзі тесіліп қалса, оны қалың әрі түрлі түсті жіппен тігіп, әдемі сурет үлгісін жасап көріңіз. Киюге жарамай қалған джинсы шылбарларыңызды бірден қоқысқа лақтыра салмай, олардан не белдемше, не алжапқыш жасап алуға болатынын ескеріңіз. Салмақ қосып алған жағдайда түйменің ішкі жағына резеңке тігіп алсаңыз болғаны. Аяғы ауыр қыз келіншектерде ескі джинсын осы әдіспен тігіп алып, киіп жүрсе өте ыңғайлы болары сөзсіз. Сағыз жабысып қалса, кәдімгі мұзбен қатырып барып, алып көріңіз. Безендіруге келсек, джинсы шалбарыңыздың балағына ашық түсті матаны тігіп, ерекше образ жасап алуға болады. Тіпті етегін қорықпай сөгіп, жіптерін бір-бірлеп тарқатып, гүл жасасаңыз керемет туынды шығар. Ал мынадай форманы қолмен де, асүйге арналған үккішпен де тез әрі оңай жасауға болады. Қалдықсыз технология деген әдісті ұстансаңыз, қалтаңызға да үнем болары сөзсіз. Керек кеңесіміз, кәделеріңізге жарасын.